Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сүтті пастерлеу тәсілдері, режимдері, оларды өндірісте қолдану. Сабағымыздың мақсаты пастерлеудің әдістерін, пастерлеу температурасының сүттің химиялық құрамы мен қасиеттеріне әсерін білу. Пастерлеу 100 градусқа дейінгі температурада, бірақ 63 градустан төмен болмауы тиіс. Қыздыру арқылы азық-түліктегі зиянды микробтарды жою әдістерінің бірі. Ол осы әдісті алғаш рет ұсынған француз микробиологы Пастердің есімімен аталған. Пастерлеу әдісі азық-түлікті сүт, кілегей, жеміс-жидек шығындары, желе, тағы басқа консервілеуде кеңінен қолданылады. Мұндай тағамдарды 100 градустан жоғары температурада қыздырса, олардың өзіндік қасиеттері әжептәуір өзгеріске ұшырайды. Сүтті пастерлеу дегеніміз не? Пастерлеу – сүттің сақтау мерзімін арттыру үшін жүргізетін жылу процесі. Пастерлеудің түрлері – ультра жоғары температуралы. Сүтті пастерлеу – микрофлораның вегетативті түрлерін, соның ішінде патогенді түрлерін жою мақсатында сүтті өңдеу. Пастерлеу тәртібі дайын өнімнің қажетті қасиеттерін, соның ішінде органолептикалық көрсеткіштерін қамтамасыз етуі тиіс. Пастерлеу мақсаты – сүтте болатын және оның бұзылуын тудыратын микроорганизмдердің жалпы мөлшерін күрт азайту және ауру тудырғыш бактерияларды жою. Пастерлеу нәтижесінде кәсіпорындар халықтың кең массасына тамақтану мақсатында сапалы және санитарлық-гигиеналық қауіпсіз өнім шығара алады. Пастеризацияның түрлері. Пастерлеудің сүттегі бактерияларға әсер ету тиімділігі оның температурасы мен ұзақтығына байланысты. Пастерлеудің ең төмен температурасы 63 градустан 30 минут тұрғызу. Бұл төмен температурадағы ең ұзақ пастерлеу. Сүт өндірісінде бұдан жоғары температураларды қолданылады. Қысқа мерзімді пастерлеу. 72-75 градуста 18-20 секунд тұрғызу. Лезде пастерлеу. 85 градустан және одан жоғары температурада пастерлеу. Сүтті арнайы аппараттар пастеризаторда пастерлейді. Олардың құрылымы пастерлеу әдісіне негізделеді. Пастерлеу сүттің барлық микрофлорасын жоймайды. Сақталған микрофлора мөлшері шикі сүтте болатын споралы және жылуға төзімді микроорганизмдер мөлшеріне және пастерлеудің температуралық тәртібін дұрыс қадағалауға негізделген. Сүтті 100 градусқа дейін қыздырғанда сүт қанты онша өзгеріске ұшырамайды. 80 градустан жоғары температурада пастерленген сүтте барлық ферменттер ыдырайды. Бұл пастерлеудің ең төменгі температурасы. 63 градуста 30 минут пастерлейміз. Ферменттер мен бактериялар. Екіншісі, қысқа мерзімді пастерлеу. 72-80 градуста пастерлеу. 18-20 секундта. Бактериялар жойылады, ферменттер қалады. Лезде пастерлеу. 85-90 градустарда пастерлейміз. Ферменттер. Пастерлеу температурасының сүттің химиялық құрамы мен қасиеттеріне әсері. Пастерленген сүт кез келген зиянды патогенді микроорганизмдерді жою үшін жоғары температураға дейін қыздырылған сүт түрі. Пастерленген сүттің сақтау мерзімі ұзағырақ. Мысалы, пастерленген сүт тоңазытқыш жағдайында шамамен 6 ай қызмет етеді. Пастерленген сүт бұл көбінесе пастерлеу процесі кезінде қоректік заттардың жоғалуын өтеу үшін минералдар мен дәрумендермен толықтырылады. Сүтті пастеризациялау процесінде әртүрлі өңдеу сатылары қолданылады.
фосфатазаның мөлшері пастерлеу кезінде жойылады. Пастеризация процесінде липаза құрамы бұзылады. Иммуноглобулин құрамы бұзылады. Лактоза тудыратын бактериялар жойылады. Пробиотикалық бактериялар пастерлеу кезінде жойылады. Пастерлеу процесінде белок мөлшері денатурацияға ұшырайды. А, Д және В12 дәрумені азаяды. Калцийді өзгертуге болады, ал йодты жылу әсерінен жоюға болады. Пастерленген сүт тағамға байланысты көптеген ауруларды тудырмайды. Сіздерге тапсырма. Пастерленген сүт пен пастерленбеген сүттің айырмашылығын кесте толтыру арқылы көрсету. Пастерлеудің түрлері мен режимдеріне кесте құру. Сау болыңыздар!